Алматы облысына қажет әлеуметтік маңызы бар азық-түлік түрлерінің 90% жетісу жеріне өндіріледі. Бағаны өсіру мен өсіру мақсатында биыл тұрақтандыру қорына 700 миллион теңге қаржы қарастырылып, 9000 тоннаға жуық өнім сатып алынды. Сондай-ақ жергілікті тауар өндірушілерге 3 миллиард теңге жеңілдетілген несие беріле бастады. Бұл президенттің 10 ұлттық жобада айтылған әлеуметтік маңызы бар азық-түлік үлесін 80%-ға жеткізу жоспарын жүзеге асыруға мүмкіндік беріп отыр. Күзгі жиын-терін аяқталып, жетісулық шаруалар өнімін қоймаға жинап жатыр. Биыл өнімді өткізуде ешқандай кедергі жоқ. Тұрақтандыру қоры делдалсыз картоп, пияз бен сәбіз және басқа да тауарларды сатып алып, әлеуметтік дүкен сөрелеріне арзан бағамен шығармақ. 10 гектардай сәбіз егілді, мен 400 тоннадай жинап алып, осыны екі қоймаға толтырдым. 170 теңгеге дейін. Одан ары қарай асырмаймыз деп келісімшартымыз бар. Сондай-ақ тауар өндірушілердің шаруасын дөңгелету үшін Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы 0,1%-ық үстемемен бір жылға несие беріп жатыр. Ірі сауда орындары, қант сүт зауыттары және жұмыртқа өндірушілермен келісімшарт жасалуда. Екеуара бекітілген баға келер жылдың күзіне дейін сақталады. Бұл жерде басымдық нан бағасына да беріліп отыр. 250 миллион теңгеге несие бердік. Ол ақшаға олар бидай сатып алды. Бидайдан ұн жасап, ұннан әлеуметтік нан жасап 95 теңгеден жыл бойы сатады деген сондай келісім шартқа қол қойылған. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бірінші санатына 19 түрлі тауар кіріп отыр. Президент ұлттық жобада осы тауарлардың көлемін 80%-ға жеткізуді тапсырған болатын. Жоспар межесінен шығу үшін жергілікті тауар өндірушілерді қолдау жалғаса бермек. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.